Сәлеметсіздер ме, құрметті қоғамдық тыңдауға қатысушылар. Мен Бүгінбек Оқа Досанқызы, жергілікті атқарушы органның өкілімін. Бүгін, яғни 2024 жыл 12 ақпанда ПМК құрылыс жеке шаруа серіктестігі үшін Абай облысы Ақсуат ауданында орналасқан Жантемір кен орнында құм қиыршық тас қоспасын өндіру бойынша тау-кен жұмыстарын жоспарына қоршаған ортаға әсерді бағалау. Дауыс беру арқылы сайлауды ұсынамын. Яғни баяндаманы оқитын Қарелев Қанат мырза, соны қолдаймын, қарсымын деп дауыс берсеңіздер. Қолдарыңыз қойды. Қалдықтарды уақытылы шығару. Қалдық шығарып жатқан жағдайда уақытында шығару.
техникалық заңнамалардың механизмдерін қолдану керек болсын. Нәрсе жұмыстарды жүргізу кезінде ашық топырақ және таз материалдарды суғару, енді шаң болып жатса, не болып жатса, жолға тасыған кезде, не болған кезде, енді ол самосуды су құйылар, өздеріңіз білесіздер. Көрінішті осылайша құдірес өндіру жүргізу жақын елді мекендердің тұрғындарына әсер етпейді. Қолданыстағы геожүйені бұзатын қайтымсыз процестер тудырмайды. Табиғи ортаның барлық компоненттеріне әсер ету деңгейі орташа деп бағаланады. Бұл жерде экологияның өзінің деңгейлері бар, әсер етеді. Қазақстан Республикасы су және экологиялық кодекстерінің талаптары сақталған кезде өндіру жұмыстары қоршаған ортаға елеулі теріс әсер етпейді. Деген бұл енді иә экологиялық жоба жасалып жатыр. Түсінен ешқандай зияны жоқ па? Мысалы үшін ары бері өткен кезде кәдімгі есі келеді ғой, машина жаңа жобада жасап жатырмыз. Егер ол жаңағы көмір емес пе жарақ нәрсе, көмір емес жаңағы ол жерде сұйық отын жағылады. Енді оның жаңағы несі бойынша жаңағы предельный допустимый выбросы дейді, оны енді паспортын жасаймын, оны талап етіп отыр экология. Жасаймыз, енді ол бойынша жаңағы осы тиісті бір төлейтін төлемдер өзі 870 ме? 850 ме? Экологияның емес. Мен сол бойынша төлейтін нәрсесі болса енді ол төлейді. Енді бұл енді жаңағы осы жерде айта кететін нәрсе, адамдардың бар, жұмыс істейтін адамдардың бар, осы құмкөл ауылы округіне қарастылар, мына өзі абызда жұмыс істейтін жігіттердің бәрі шығынымен қарғыбарды. Мен арада осы ауылдан бір екі жігіт жұмыс істей бастады, тағы бір екі жігіт жұмыс қалатын шығармыз. Енді осындай осындай жағдайымыз бар. Осыны сіздерге түсіндіру жаңағы енді бұл қалай айтса болады екен. Бұл енді кен орны дегенде негізі жаңағы өзінің қоршаған ортаға сондай енді сұрақтар болса, сұрақтарыңыз болса, ойларыңыз болса, автобус түсіп кетпейді олар сыйлық деді. Автобус түсіп кетпейді олар ол шақ емес. Міне мысалы үшін мынау міне жаңағы өздеріңіз енді біліп отырсыздар, жантемір кен орны міне түрінде картасы, мына ескі училище дейді, қабырға шығынды мынау ар жағына кететін жол, мынау осы жерге кететін жол. И алтын секілді жуып оның суы қармаға қосылса зиян жоқ. Жалпы картасы жаңағы жердің құрылған жер ғой, сол жерді қайтадан бекітіп жасап жатырмыз ғой. Осы біздің істеп жатқан шаруамыз. Дұрыс. Сұрақтарыңыз болса сұрақ болып шығады. Зем строительный завод. Зем строительный завод. Сіздерге дейін соғыстың еншілерінде болған. Иә, соғыстың еншілерінде болған. Оның енді негізінде бар ғой, негізінде бұның жері заложный болған. Біраз бар. Ол ана зем строймен заложный деп тұрған ғой. Содан кейін барып оны шығарып алдық негізі. Шықты, енді содан кейін барып қайта қойып кеткенбіз ғой. Сонда получается біздің мекеменің атына міне енді осында проект бірақ алайын деп тұр ғой. Бұл енді кіреді біздің балансқа. Жері. Иә, құмкөл. Бұл енді жер құмкөлдік қой. Жер құмкөлдік болғаннан кейін осы жерде тұрғызып жатырмыз. Сіздер жаңағы арена зимнен енді төлейсіздер. Енді төлейміз. Бұдан жаңағы шаң түтін деген жөнінде. Ол жөнінде жаңағы предельный запасы выбросы дейді әлгі ең немесі. Оның енді паспортында осы проект бойынша жасалады. Содан кейін ол жерде қандай не береді, қалай береді, бұл өзі бір определенный жаңағы нормалары бар, сол нормаларға сәйкес иә өзінің бір экология котельный сияқты ғой былай айтқанда, сол сияқты ПДВ-лары болуға тиіс. Содан кейін сол бойынша төлейміз, ешқандай неме жоқ. Ол енді төлем деген нәрседен мысалы үшін жаңағы төлемдер жасалмаған болса, онда бізге мынандай жұмыстар рұқсат бермейді ғой. Иә, сондықтан жаңағы недропользование налогтардың бәрін төлеу керек. Жоқ, просто біз нені сұрап жатқанымыз, мен түсініп тұрмын. Яғни местный бюджетке деген бізге түседі ғой. Мысалы жердің налогы осы құмкөл ауылдық округіне түседі. Жаңағы мына сіздердің пароход налогтарыңыз осы құмкөл ауылдық округіне түседі. Солай ма? Иә, солай екеуі. Мысалы сіздердің еңбектеріңізден ұсталған пароход налог осы құмкөл ауылдық округіне түседі міндетті түрде. Өйткені сіз өзі практикасыз. Енді ғана беріп отыр. Енді мына пароход налогтар түседі ғой. Мен сонда экологияға ұқсастыра түсінесің. Жоқ, экология ол экологияға төленетін ақшалар республиканский бюджетке түседі. Яғни недропользование дейді, охрана окружающей среды олардың бәрі жаңағы республиканский бюджетке түседі.
Тұрғын республикасының бюджетін ауылға трансферпен келеді ғой трансфер. Айнұрдың сұрағы біздің бюджетке түсіп қалып отырған негізі. Мен бюджетке жайып айтып отырмын ғой, мен бізде жұмыс істеп жүрген сіздердің жаңағы подоходный налогтарыңыз. Сөйтіп содан кейін барып жаңағы земельный налог. Земельный налог әрекет қосып отырсыз. Өйткені оның күнгейдің өзінің жері бар. Сол сұрайшы деді ғой. Иә, ол түсінікті. Бюджет үшін байдың отырған. Мен 5-6 техникамды бізге түсіріп қойсаң енді техника дегенде бар ғой, жәке, техника дегенде мынандай жағдай. Мысалы үшін біз бұрында жасап жүрміз, бірақ мысалы үшін ЧС болған кезде бізде әкімдермен, әкімшіліктермен меморандумдар болады. Меморандумдар болады, ол енді көмектесіп жүрміз ол енді. Бұл енді бұрында Тарбағатай ауданы болып тұрды ғой, бұл осы Ақсуаттың қызыл суын, мына қызыл судың бәрін ол енді. Осы 1-2 жыл болды қатыспай жүрміз, әйтпесе негізінде постоянно осы бел ортасындамыз ғой. Мына очередьте мен аман алып қалған бір кезде бәрін көреміз. Біз ақжардамыз, негізі базирование ақжарда. Бірақ мына ауызымыз осында тұрғаннан кейін тетөй осы жерде осындай болып жүр. Енді өзі тиісті осы жаққа төленеді, талаптар осы жаққа төленеді. Одан да Семей облысынан да жаңағы қадағалап отыр. Жаңағы кәсіпкерлер палатасы, жаңағы недропользование түгел бөлінді ғой қазір. Семей облысында геология бәрі өзіне қадағалап отыр. Жақсы, рахмет. Енді қоғамдық тыңдаулар өткізілген туралы қолдаймын немесе қарсымын деп өз дауыстарыңызды берсеңіздер. Қолдаймыз. Қоғамдық тыңдаулар мүдделі жұртшылықтың қатысуына байланысты өткізілді және жабық деп жарияланды.